Мысалы, сіз алмаларды жақсы көлерсіздерлік. Онда алмалар санын біз А деп белгілейік. А тең алмалар саны. Санын біз осылай белгілейік. Ал С әрпі бізде жалпы құны болсын. Бір алманың бағасы, айталық 50 теңге. Мұнда бізде А менен С-ның арасындағы байланысты әртүрлі жолмен жазып көрсетсек болады. Біз бұны былай жазайық. Жалпы құны, яғни С тең, жалпы құнын табу үшін алмалар санын 50 теңгеге көбейте саламыз. Сонда бізде 50 көбейтілген А, 50 А болады. Енді біз бұны басқаша былай жасақ болады. А-ның өзін табу үшін 2 жағын 50-ге бөліп жіберейік. Сонда бізде А тең С бөлінген 50 болады. Екеуі бір-біріне эквивалентті теңдеулер. Бірақ екеуінің басты айырмашылығы, на сол жағында тұрған формуламыз, А-ға жалпы құны бізде А-ға, яғни алмалар санына тәуелді болады. Яғни бізде алмалар саны қанша болуына байланысты, біздің жалпы құнымыз өзгеріп тұрады. Сонда мұндағы А деп тұрғанымыз бізде тәуелсіз айнымалы, ал мұндағы С деп тұрғанымыз бізде тәуелді айнымалы болады. Ал енді оң жағында формуламызды қарастырайық. Мұнда керісінше, мұндағы А алмалар санымыз жалпы құнына тәуелді болып тұр. Сонда мұндағы жалпы құнымыз қандай сан болғанына байланысты біздің алмалар санымыз өзгеріп тұрады. Сонда мұндағы С деп тұрғанымыз ол бізде тәуелсіз болады, тәуелсіз айнымалы. Ал А деп тұрған алмалар санымыз бізде С-ға байланысты болғаннан кейін, яғни тәуелді болғаннан кейін бұл бізде тәуелді айнымалы.